Қандай негізде кіргізбей тұрсыз да? Қандай негізде біз сізді... Қатшыға қалай түседі, сол... Жоқ, енді әлі түскенім жоқ қойым, сол мен тұрға 4 сағат болды міне. Қазір түсем деді ғой, қазір... Жоқ, түсем деген сіз баған айтқасыз, қазір түсем деді ғой. Мен білмей ғой, қашы түсем деді. Бастау отырмын бізді аш. Неге шығып жерді? Неге етіп қалдыңыздар? Ашық сатқансыз. Сіз куәгерсіз ба? Кімсіз? Жаңағы біз куәгер емеспіз, біз сол достарымыз ғой жаңағы Алмастың. Кім журналист? Мен журналист. Сіз ба? Мхм. Саламатсыздар. Құрметті Қазақ Таңыз ақпарат агенттігі YouTube каналының көрермендері. Бүгін 6 ақпан Талдықорған қаласы қалалық сотындамыз. Бұл жерде тура менің артымдағы есікте өткен жылғы қанды қаңтар кезінде ұлттық қауіпсіздік қызметкерлерінің қолынан азапталып қайтыс болған Алмас Мұқашевтың ісіне қатысты сот процесі өтіп жатыр. Бізді манадан бері астында кіргізбей ұстаған тұғын, енді Келібек судья бақ құралдарына сот процесін жариялықты қаламайтын өзінің жеке пікірін айтты. Әрі сонымен бірге сол марқұм Алмас Мұқашевты азаптап өлтірген ұлттық қауіпсіздік қызметкерінің куәгерлері және қорғаушылар барлығы түсіруге қарсылық білдірді. Сонымен біз журналистерді сыртқа шығарып жіберді. Судьяның және басқалардың айтқан пікірін төмендегі бейнеден көре аласыздар. Здравствуйте, представьтесь. Пока минутку можно не снимать. Для чего ты такой? Представьтесь. Журналист. Переводчик. Я? Yeah. Вы у нас участником процесса не являетесь, во-первых. Вот. Поэтому то есть, за переводчик предоставляется суд только для участников процесса, во-первых. Во-вторых, мнения по привлечению СМИ разделились. Вот. С учетом данных мнений, сегодня у нас проводится предварительное слушание. В предварительном слушании разрешаются вопросы по ходатайством адвоката. Здесь каких-либо заседания, как таковое, еще не началось, не назначено. Поэтому, с учетом мнения сторон, я не возражаю об участии СМИ на процессе, не возражаю. Но сегодня ваше присутствие здесь необходимости я не вижу. Это ваше личное мнение, да? А? Это ваше личное мнение? Это не мое личное мнение, это мнение участников процесса. Вот. Участники процесса выразили каждое свое мнение по участию СМИ. Но я еще раз повторяю, у нас процесс открытый. В ГСР, главном судебном разбирательстве, пожалуйста, вы можете участвовать. Вот. Снимать можете или судью, или прокурора. Вот. При этом, если такая необходимость есть, процесс у нас записан на аудио-видеофиксации. Вот. Во-вторых, когда участвуют СМИ, вы можете находиться в зале судебного заседания, пользоваться записями и так далее, там записывать. Ну, пожалуйста, пока следствие еще идет судебное, не надо выкладывать эти материалы в СМИ. Вы порождаете просто реакцию участников процесса. Кто-то начнет жаловаться и так далее, и так далее. Поэтому будьте внимательны в соответствии с теми законами, которые регламентируют вашу деятельность. А можно как-то журналист задать вам вопрос? Суду вопросы не задают, к сожалению. Ну, одна часть сторона получается объективна, а другая часть почему не защищенная тогда? Потерпевшая сторона почему? Уважаемый журналист, если вы обращаетесь в суду, пожалуйста, обращайтесь к нему столько, во-первых. Я хочу разъяснить, что в судебном заседании сторона подсудимых обеспечена профессиональными адвокатами. У подсудимого Байтурсунова
имеется два защитника, квалифицированных адвокатов Алматинской, Житомирской области. Два профессиональных адвоката. У Сорокина, подсудимого, имеется также свой адвокат профессиональный. У потерпевшей стороны имеется также адвокат профессиональный. Кроме того, имеется представитель потерпевшего, который будет представлять гражданский иск. И говорить о том, что судом не обеспечена защита сторон, это, я считаю, вы здесь неправы. Поэтому, пожалуйста, главное судебное разбирательство назначено. Приходите, участвуйте. Мы не возражаем. Я не возражаю. А вот в данный момент сейчас ваше присутствие, я считаю, нецелесообразно. Кроме того, судебное заседание принимает суждение может проводиться в закрытом режиме, так как обсуждается ходатайство. И главное судебное заседание еще не начало. Нет. Предварительное слушание идет. Не главное судебное разбирательство, понимаете? Мы сейчас будем обсуждать ходатайство адвоката. Никто не знает, какое суд примет решение. Возвратит он дело назад, либо назначит главное судебное разбирательство. Для этого мы и собрались здесь, чтобы обсудить с участниками сторон их позицию по ходатайству. Понятно? Поэтому на главное судебное разбирательство, пожалуйста, приходите. Мы считаем, что у вас препятствия журналистской деятельности сейчас. Можете замечание сделать ему? Да. Какое оно имеет право такие разговоры? Перебор уже совсем, уважаемый. Нет, я как СМИ свое мнение выражаю. Не надо. Это процесс, вы не можете свое мнение выражать. Вы по закону должны выражать, а вот так. Суд даже не знает. Замечание сделать ему. Это не моя прерогатива. Статус нельзя так обращаться. Участники сторон. Пишите. Все. Ну что за журналисты такие? Мама, здесь. Это кто же? Непонятно. Все, выходите. Вот это, конечно, отдельный или для оператора? Они отдельные? Отдельные, да? Да. Погодите. Прослушивание не дает вот, але сот имес. Сот им ресми жан. Танцерлима. Джексенбаев Наурызбай досы болам. Құрдасы болам. Бізді бәрімізді ашық сот деп келгеміз ғой негізі. Енді нақты-нақтыларды алып қалды да өзін жаңағы. Қалғандарды боссындар ашық сот, бірақ та кіргізбейміз ондар. Құрды прослушивание сот емес деді. Айтқан өздері шешімдер солай. Одан бізді шығарды. Осы бір жайт бәріміздің көңілімізге бір түйткіл салып отыр, себебі қандай өз жерде сұрақтар қаралмасын, соттың өз жерде елге шығыңдар деп айтуға хақысы жоқ еді заң бойынша. Сонымен бірге бақ құралдарын шығарып жіберді. Иә, бақ құралдарын да шығарып жіберді. Бұл енді соттағы жарияліктің бұны ашық айтуға болады, бұл заңға томпақ. Бақ құралдарын шығаруға оның ешқандай құқығы жоқ. Кілеке енді қазіргі не сот отырысынан шықтыңыз, сот қалай басталып жатыр, не болды? Мысалы, біраз адамдарды шығарып берді, осы туралы өзіңіздің қысқаша ойыңызды айтып берсеңіз. Иә, енді сот бүгін басталды, енді басқаны құрып слушание болды ғой. Әркім өзінің мнениесін айтты, әркім өзінің жаңағы позициясын айтты деген сияқты. Кім потерпевший, кім потерпевший емес деген сияқты. Сонымен жаңағы тағы да СМИ қатыспайды деген сондай мәселелер шешілді. Бірақ иә, енді СМИ қатысады, үлкенірек зал бер деп сұрап жатыр енді. Әділ енді қазір сот процесінде көреміз не болады, қалай болатын. Пока енді ештеңе айта алмаймыз. Жалпы енді сот орыс тілінде өтіп жатыр екен. Істің қай тілде өткенін сізге? Не, желательно қазақша өзіміздің тілде, ана тілімізде өткен дұрыс қой. Өзімізге түсінікті сөзбен айту, сөйлесек те айтып, біріне айтсақ та түсіндіре аламыз бір-бірімізге. Қазақша өткен дұрыс деп ойлаймын өзіме.